Күндеріне сәлем, достар! Бүгін мен осы штангаға 30 килограмм қосып, примерно бір 10 рет көтеремін. Көтере аласың ба? Иә. Точно? Е, үстіңе құлап кетпесін. Қоймайды, уайымдамаңыз. Точно? Иә. Ал, достар, Түсіндіңіз ба? Давай, иә, Зейінге болеть етеміз. Бірге Точно? санайтын боламыз, иә. Кән, Думаешь, уверена? Давай. Давай. Ойбай, бір. Ойбай, ойбай. Ей, езіліп қалдың ба? Ойбай, Зейін, езіліп қалдың ба? Иә. Көтер, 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 көтер. А, көтер. О, Зейін. Ойбай. Ойбай, не болды? Қисайып тұрып қалдың ғой сен. Ойбай. Айттым саған көтерме деп. Не қылды, ауырып қалды ма, не? Иә. Ойбай, абайлашы. Ана тауысын. А, достар, Зейін құлап қалды. Үстіне құлатып алды ананы. Е, қай жерің ауырып жатыр, Зейін? Ойбай, арқам ауырып отыр қатты. Ойла, отыр енді, отыр, отыр, отыр диванға, кел. Отыр. Ой. Е, доктор шақырайын ба? А, скорый шақырамыз ба? Не, шақырасыз? Ойбой, қатты ауырып жатыр ма, Зейін? Иә. Ойбой. Мә, сіз дұрыс айттыңыз, көтерме. Айттым мен саған көтерме деп. Нең бар еді көтер? Есіңізде бар ма, бұрын көтердім осы спокойно. Иә. Қазір көтере алмай қалыпсың ғой, тренировка Сол. болмағаннан кейін ғой. Болды енді, скорыйға звондайын мен. Давай, звонда тез. Зейін, қазір тұра тұр, шыдай тұр, мақма. Ту, қандай еді мына скорый? 102 ме, 103 пе еді? Білмеймін. Сіз звондашы. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Маған скорый керек. Штанга көтеріп, білмеймін, арқасын ба, алдын, мынадай несін ба, көкірегін ба зақымдап алды. 11-де. Иә, келіңізші. Пожалуйста, тез ертерек жібере беріңізші. Ха? Қандай болса да керек, керек бізге. Қандай доктор болса да жібере беріңіз. Иә, күтеміз тез-тез. Қазір. Аха, болды. Ең қалайсың? Нормально ма? Әлі ауырып жатыр ма? Мә, достар, мынандай штанганы көтеруге болмайды. Вообще, Зейін сенен екі есе үлкен ғой анау. Ана не сатып жіберіңізші. Сатып жүру керек. Достар, көрдіңіздер ма, қастарыңызда үлкен адам болмаса, ондай штанганы вообще көтеруге болмайды. Үлкендер заниматься ету керек нәрсе ғой. Мынаны қараңыздар енді, жатсын. Сіз маған страховка істемедіңіз, между прочим. Страховканы қалай істеймін мен? Ауыр ондай нәрсені білмеймін. Папа үйде жоқ кезде істемесе ондай нәрсені. Қақа кетті мына медсестрамыз, біздің докторымыз. Білмеймін. Скорый шақыр. Ойбай. Ойбай, қатты. Келді ау деймін. Ойбай, бісмілла. Саламатсыз ба? Фу, нам үйіміз. Розовый емес. А? Розовый емес. Үйіміз ба? Иә. Үй розовый болу керек па, не? Иә, мен феямын ғой. Фея? Иә. Фея докторсыз ба? Иә. Не дейді? Білмеймін, қандай ана доктор шақырдыңыз? Білмеймін, нормальный доктор шақырғанмын негізі мен. Сіз точно емдей аласыз ба, адам? Иә. Қалай емдейсіз? Неге сонша ұзақ келдіңіз? 3 Иә. сағат өтті ғой. Просто далеко, далеко. Ойбай, ана 500 метр ғой. Білмеймін. Не алып келгенсіз, мына бусы ма? Жоқ. Ы, дәрі ма? Иә, дәрі. Саған бусы ішкізейін деп отыр, Зейін. Ішпей ма? Асқазаныңа тұрып қалып, вообще тағы ауырып қаласың. Апай, сіз бірінші көрмейсіз ба, мынаның қай жері ауырып жатыр, не болып жатыр деген сияқты? Білемін, Тексермейсіз ба? Білемін мен уже. Қай жері ауырып жатыр? Мына жақта ауырып жатыр ғой. Белі ма? Иә. Қаяқтан біледі мынау? Білмеймін, маған еще қолым ауырып. Грейпфрут. Сосын қай жері ауырып жатыр? Тағы бір жері ауырып жатыр екен. А? Қай жері ауырып жатыр тағы да? Мына жақта. Сосын? Қолында. А, ол штангамен құлапты. Штанга құлапты. Мә, достар, қаяқтан біліп қойды? На. Ей, фея, қаяқтан біліп қойдыңыз сіз? А? Фея, қайдан біліп қойдыңыз, айтыңызшы. Жоқ, ол секрет. Мә, мынау күшті фея екен. Сіздің қанатыңыз бар екен еще, иә? Ма, Ау. фея негізі мен маған еще болмайды деп ойлаймын ше негізі. Болады. Болмайды. Точно? Вкусный. Дальний. Пальги. Точно еще бола ма? Я не смеяться. Бағана ұрсайын деді ғой сен бізге. Саған. Енді қалай сенеміз? Ана штанга көтересің. Няха, няха. Доктор. Няхта штанга қойып қалдым. А? Не ол мынау? Ойла, доктор, енді біз әдейі істеген жоқпыз ғой. Специально істеген жоқпыз ғой. Қазір укол істеймін. Уколды анаған істеңіз, анау ғой ауру. Маған істемеңіз укол. Жоқ. А жоқ, өзіңіз Сен істеңіз. ғой ауырып жатқан вообще-то. Өзіңіз істеңіз. 500 сом ғой. Доктор, қараңызшы, мен балам ауырып жатыр. Отыра бересіз ба өйстіп? А? Ішуге болады. Бола ма точно? Иә. Болмайды? Болады. Болмайды. Жазылдың ба? Жоқ. Ауырады. Ауырады. Вообще ауырттыңыз ғой сіз қандай-қандай. Доктор, сіз қойшы кетіңізші үйден. Кетіңіз біздің үйден. Кетіңіз біздің үйден. Кетіңіз деймін біздің үйден. Бол тез, кет бол. Біздің үйге келіп алып өзінше. Өтірік-өтірік докторсыз ғой сіз. Бұндай фея доктор мен өмірімде көрмеген, бұндай докторлар болмайды. Соны айтамын да, кетіңіз бол үйге. Мен баламды ауыртып, еще укол салып, кетіңіз бар. Ойбай, ашулы ғой. Сау болыңыз. Қандай-қандай доктор? Ужас, сен қазір нормальный доктор шақырамақ ма? Болды, нормальный доктор шақырам. Шыдамақ қыл. Ауырып отыр ма әлі? Болды, қазір шыдай. Өзен, қайға кетті мына доктор? Білмеймін, келмей кетті ғой. Тұра салшы, может, қойған шығар, қойып қалған шығар. Жоқ. Ауыртып отыр ма? Ту, мына доктор қақа кетті. Неғып келмей жатыр? Екінші нормальный доктор келу керек. Келді. Наконец. Келді нормальный доктор. Ура! Саламат. Сіз ба? Мынау не доктор? Қандай-қандай доктор сіз, апай, саламатсыз ба? Мен Барби доктор. Барби доктор? Что-то и красивый емес, наша розовый емес. На мен орап қойыңдар, а то мен қарамаймын онда. Зейінді осыған отырғызып қойық па? Иә. Мә, қандай-қандай докторсыз? И сен де киініп ал. Мен розовый киініп тұрмын ғой, так, доктор. Нормальный ма? Не нормальный ма? Мақұл, мен Зейінді мынаған орап қояйын бірінші, иә? Мен өзім істеймін. Орайсыз ба өзіңіз? Ей, на, өзім ора. Ойбай, ойбай. Өзім орайын ба? Иә, мынаны дырка көміп тұрсың ғой, иә? Оның басына қой. Басына? Иә. Помнишь, мы Иә. Апай, сіз точно адам қарайсыз ба? Иә! Что-то ден дұрыс доктор жолықпады ғой саған. Я все слышу. Сіздің алдыңызда бізге фея доктор келді ғой, апай. Вон, мына дырка, мына. Иә, бірақ қай жерінен жыртылады мынау? А, на камера. Білмеймін. Короче, бүйте салайыншы, доктор апай. Шыдай. Лицо. Это что? Енді қарайсыз ба мен балама? Иә. А? Точно? Так. Мама, у меня плащ супергероя? Розовый болу керек екенсің. Доктор апай, сіз сонда Барбисіз ба? Иә. Барби докторлар да болады екен ғой, иә? Істеп отыр. Сен не істейсіз? Қай жері ауырып жатқанын көру керек қой, Зейін, нең бар? Қойшы, бағанағы доктордан жақсы ғой. А вдруг сенде кариес бар еще, блин? Стоматолог па не? Каша. Мә, дені дұрыс докторға ілінбедік қой, достар, бүгін. Точно. Қазір. Точно, точно. Иә. Таксиге. Қазір. Апай, сіз оған қай жері ауырып жатқанын сұрамайсыз ба, доктор апай? Мына ауырып жатыр. Иә, біліп тұр, бірақ Штанга құлап қалды. Штанга құлады, иә, иә. Укол салып жатыр ма? Кажется. Жоқ, укол емес. Мен қазір А, әшейін не қылып жатыр? Жағып жатсыз ба просто әшейін? Иә. Май жағып жатыр, Зейін. Ауыртып жатыр ма не? Жоқ. Секунда. Рахмет. Уколы бар екен, Зейін. Уколы бар екен бұның да. Мынау да ден дұрыс па? А? Қашан мынау да қайтып дұрыс емес па? Зейін. Не больно, не больно. Қаттан укол. А, жоқ, ауырмайды. Қол жеңіл екен, иә, мына медсестраның, иә? Доктор апай, Барби доктор, сіз күшті екенсіз ғой. Мен балам жазылып кете ма қазір? Ана доктор, ше, прошу. Фея доктор келген ғой. қылды, болды. Иә. Ештеңе жоқ. Так, қазір саған подарка беремін. О, подарка еще. Мамаға беремін. Вау, рахмет. Күшті доктор екен, иә, сен, иә? Подарка Саған, еще. саған. Мына мынау денежки саған много, анаяқта миллиард. Мә, достар, осындай доктор көргенсіздер ма өмірлеріңізде? Күшті екенсіз, Барби доктор. Через 5 минут бәрі болады. Дұрыс болады ма? Иә. А, сіз ана қайтып алып кетесіз ба? Мама, Ау. мына шын ақша ма? Иә. Қара, қара, я бы теперь бизнесмен. О, бай болып кеттің ғой, Зейін, енді. Наконец-то. Розовый. Сіз розовый болмаса, адам розовый киінбесе, сонда қарамайсыз ба, Барби апай? Иә. А, сіздің пациенттеріңіздің бәрі розовый киініп жүру керек па? А, сөйтіп па? А, Зейін, қалай болдың? Жақсы болып қалдың ба? Уже более-менее А? получше. Рахмет, доктор апай. Сәлеметсіз бе? Сау болыңыз, доктор апай. Сау болыңыз. Пока-пока. Даже менде мынандай кроксы розовый. Ой, бәрі розовый екен, иә, ана розовый апайда. Жақсы, пока-пока. Нормально болды ма? Кәне, Зейін, тұрып көрші. Нормально болып қалды ма? Иә. Мә, күшті болды ғой, иә? Жақсы екен, иә, Барби? Барби доктор мощный болды ғой. Келде, қата. Қой, болды, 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 болды. Не надо. Нормальный доктор да жоқ, нормальный штанга да жоқ. Көтермей ақ қой.